Бас қаламыздың 15 жылдығын тойлау 5 шілде Астана жұлдызы бірінші кәсіби музыкалық бәйгесінен бастау алды. Ал аталмыш жобаның жүргізушісі Баян Есентаева қымбат көліктерді менсінбей, қарапайым жүк автокөлігімен келіп өзіне назар аударған еді. Я долго думаю, на чем подъехать. Ну, знаете, Бентли, Роллс-Ройсы, лимузины – это так обыденно. Я не люблю предсказуемости, скажем так. Поэтому я хотела на вертолете, но поскольку это невозможно, я подъехала на грузовике. Аталған жоба кәсіби білікті сарапшылардың таңдауы арқылы дарындыларды анықтап, ұлттық музыка өнерінің одан әрі өркендеп дамуын мақсат еткен. Такая премия впервые, я имею в виду по количеству экспертов, говорят, их очень много, поэтому чем больше экспертов, тем выбор будет более объективный. Бәйге мынау нағыз таланттарға, нағыз кәсіби жоғары музыканттарға, орындаушыларға арналған деп санаймын. Себебі жюри мүшелері ең бірінші соларға баға береміз. Үлкен кісілердің мысалы мен қалай сынағанын, олардың қалай таңдайтынын бір сеземін. Бәрібір менің ойымша бір әділ болады ғой деген ойдамын. Дегенмен қанша мың адам бар, сонша мың адамның пікірі әртүрлі бұл жерде. Егер шыққаннан кейін кейбір адамдар келіспей жатса, оған да таңғалмаймын. Иә, талас бар жерде тартыс орын алары анық. Дегенмен жастар талпынысын арттырары сөзсіз. Қазылар алқасының көшбасшысы Бибігүл Төлегенова да мұны құптап отыр. Бүгін осында мерекеде шынымды айтсам, мен осыдан менен үлкен адам жоқ шығар. Бірақ та мен өзімді осы балдардың бәрінен де жас сезініп тұрмын. Өйткені шынында да осында фестивальдің болуы біздің бала кезімізде, жас кезімізде түсімізге кірмейтін дүние. 3 сағатқа созылған марапаттау салтанатында үздіктер анықталды. Үздік жігіттер тобы Музарт, үздік қыздар тобы Кешью, үздік концерттік шоу жүлдесін Роза Рымбаева, ал ұлы Әли Оқапов жаңа тыныс номинациясын иеленген. Бұл тек бастамасы ғана. Айтпақшы, Хит ТВ ұлттық музыкалық арнасының арнайы сыйлығы Орда тобына бұйырды. Енді ұжымның туындылары бір ай көлемінде эфирден тегін айналмақ. 4-тік сондай-ақ үздік концерттік шоу және үздік топ жүлдесіне үміткер болған. Өкінішке орай екеуіне де іліге алмадық та. Бірақ енді көңілімізді жай табатындай арнайы аталым иегеріне аталып отырмыз. Мыңда бір рахмет. Кештің жүргізушілері Нұрлан Абдуллин мен Жұбаныш Жексенұлы, Динара Саджан мен Баян Есентаева болды. Ең қызығы продюсердің салтанатты көйлегінің салмағы 11 келі. Да, сегодня көйлек мой произвел фурор. Ну, впрочем, как я того и планировала. Ну, вот нижнего ряда не осталось, допустим, да, но очень тяжелая. Астана жұлдызы ұлттық бәйгесінің ізінен жұлдыздардың қатысуымен мерекелік шеру өз жалғасын тапты. Ал келесі аялдама Асқақтай бер Астана концерттік кеші болмақ. Отандық өнер иелері баспасөз мәслихатына қатысса, арнайы американдық шақырылған Николь Шерзингер 4-ші билік өкілдерімен тілдесуге келмеді. Ұйымдастырушылардың айтуы бойынша әлемге танымал жұлдыздың райдерында бұл талап көрсетілмеген. Жалпы Асқақтай бер Астана салтанаты қалың бұқараның басын қосып көңілдерін көтерді. Арнау дуэті Әли Оқапов, Ресейден дискотека Авария тобы, Украинадан Потап пен Настя да ән шырқаған. Дегенмен асыға күткен Никольдің өнерін тамашалау кеш соңынан бұйырды. Салам Астана! Салам Астана! Астана күніне орай өткізілген барлық мерекелік шаралардың қызығы мен шыжығын анық білгіңіз келсе, арнайы репортаждың кезекті санынан қапы қалмаңыз.